Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен бірге кез келген мерейтойға арналған шақыру сайттарын 5 минутта қалай жасау керегін үйрететін боламыз. Біздегі айтып жатқан шақыруларымыз осындай болады. Екі жұптың есімі, музыка, кері уақыт санаушы таймер, қонақтардың келем немесе келмейм деген арналған анкета, фото галерея осындай. Және де қонақтар адасып кетпеу үшін мекенжай астына біз осындай тугис карта қоса аламыз. Бұл тугис картаны басқан кезде адамдарға автоматты түрде тугисқа кіретін сілтеме шығады. Міне бағана айтқан анкетамыз осындай. Жалпы біздің жасайтын шақыруларымыз өте көп функционалды түрде. Біз бір жасқа жасаймыз, қыз ұзатуға, мерейтой, тіпті 60 жас секілді тойларға жасаймыз. Енді телда арқылы электрон шақыруларын жасау үшін ең бірінші бізге браузерге өтіп телда деген программаны табу қажет. Латын алфавитімен біз телда деп жазамыз, tilda.ss деп. Сонда бізде осындай создать сайт бесплатно деген конструкты сайт шығады. Ішіне кіреміз. Кіргеннен кейін бізде екі түрлі батырма болады: войти және регистрация деген. Сіздерде егерде телда аккаунт болмайтын болса, регистрация деген бөлімге өтесіздер. Өткеннен кейін осы жерге есімдеріңізді жазасыздар және мына жерге электронды пошта және парольді жазу қажет. Егерде аккаунт болатын болса, мен секілді войти деген батырманы басасыздар. Менде аккаунт бар, сол себепті мен войти арқылы кіремін. Кіріп болғаннан кейін сіздерде осындай май проекты деген бөлім шығады. Мына жерде ештеңе болмайды. Менде бұл жұмыс панелі болғаннан кейін екі түрлі проекті ашылып тұр. Сіздер өзіңіздің проектілеріңізді ашасыздар, атау бересіздер. Мендегі атау император 2. Сіздер бұл жерге шақыру немесе үйлену той, тіпті кез келген атау жазып проекті аша аласыздар. Проекттің ашып осы үстін басасыздар. Басқаннан кейін оң жақ төбеде бізде создать новый страница деген батырма болады. Және настройки сайты деген. Бізге бірінші профилға өту қажет. Профилға өткеннен кейін осы жерде сізде подтверждение жасау қажетсіз. Өз адресіңізді, или поштаңызды деген секілді странаны таңдап, одан кейін мына жерде тариф плата деген батырма болады. Осы батырманы сіздер 2 апталық тегін тарифті алу қажетсіздер. 2 апталық тарифті алып болғаннан кейін мой сайтқа өтесіздер, проектіге кіресіздер, создать новый страница деген батырманы басатын боласыздар. Басқаннан кейін новый страница деген бөлім шығады. Бұл жерде дайын шаблондар тұр. Бұл неше түрлі сату мамандарына арналған. Мысалға сізде кафехана болатын болса, тіпті ағылшын курсыңыз болатын болса, осы жердегі дайын шақырулар, шаблондар арқылы сіз даниларды өзгерту арқылы 2-3 минутта шақыру істесеңіздер болады. Бізде бұл жерде мерейтойға арналған дайын шаблондар болмаған себепті біз пустая страница деген батырманы басып өзіміз жасайтын боламыз. Ішіне кіреміз. Кіргеннен кейін бізде осындай панель ашылады. Бізде все блоки және zero блок деген батырма болады. Мен сіздерге бірінші zero блокты түсіндіре кетейін. Zero блоктың ішіне біз бағана көрсеткен осы жердегі музыка қосу, анимация жасау, кері уақыт санаушы таймер, Google форма сияқты дүниелердің барлығын біз zero блокпен нөлден бастап жасайтын боламыз. Бірақтан бұл видеода zero блокпен істейтін болса, көп уақыт кететін болғаннан кейін біз все блоки арқылы тез дайын болатын шаблонды жасайтын боламыз. Егер сіздер zero блок арқылы осы жердегі шақыруларды жасап үйренгіңіз келетін болса, біздің WhatsApp нөмірге өтіп, немесе Telegram каналда бізде осындай каналымыз бар, шақыру шаблондар деген. Оны мен сіздерге осы видеоның астына қалдыратын боламын. Ішіне кіретін болсаңыздар, осы видеода қолданатын дайын шаблонның заттарын осы жерге салып қойғанбыз. Және де біздің курсқа тіркелетін болсаңыздар, дәл қазіргі таңда 50% скидкамен тіркеліп үлгере аласыздар. Осы жердегі бағдарламаны толыққанды оқып, мына жердегі тегін шаблонды, мына жердегі тегін шаблонды ала аласыздар. Ол осы шаблон тегін беріледі. Енді все блокиға өтетін болсақ, бұл жерде бізде неше түрлі проектілер бар. Біз бірінші оболочканы таңдаймыз, яғни өзіміздің сайтымызға фото қою қажет. Біз осы жердегі бірінші тұрғанды батырманы басамыз. Негізі кез келген таңдасаңыздар болады. Мен көп ойланбай біріншісін таңдадым. Енді бізге
шақыру телефонмен жасау қажет болғаннан кейін, адамдарға телефон арқылы тарататын болғаннан кейін, біз мына жердегі ноутбукты таңдамаймыз, қасында тұрған телефонды басатын боламыз. Мобильный деп тұр 360 X деген форматта. Соның үстін басамыз. Мына сол жақта бізде оранжевый цветте контент деген батырма болады. Контент деген батырманы басамыз да мына жерге екі жұптың фотосын қоятын боламыз. Фотоны алу үшін біз Pinterest'тен іздесек болады. Pinterest'ке кірейік. Кіргеннен кейін осы жерде іздеу батырмасына мен сват деп жазайын. Сіздерге оңай болсын деп осы Pinterest'тің сілтемесін видео астына қалдыратын боламын. Осы жердегі бір кез келген фотоны алайық. Мысалға, мына фото маған ұнап тұр. Сохранить етемін және өзіме сақтап аламын. Бұл фото жүктеліп болды. Жүктеліп болғаннан кейін тилдаға өтемін. Загрузить файл деген батырманы басып, осы жерге жүктелген файлды салатын боламын. Фотоны салдық. Енді осы жердегі жазулардың бәрін өшіріп тастаймыз. Описаниедегі заголовктың бәрін өшіріп тастаймыз да, мына жерге екі жұптың есімін жазатын боламыз. Бұл жерге мен Арман мен Айым деп жазайын. Енді бұл жерге біз шрифт қоя аламыз. Мен осы жерден шрифтті таңдайын. Шрифтқа мен өзім император 2 деген арнайы шрифттарында қоятын боламын. Ол шрифттарды сіз осы каналдан ала аласыз. Жоғарғы бөлігіне өтетін болсаңыз, бізде осы жерде мінекей шрифттар жүктеліп тұр. Ол шрифттарды қалай қосу керек екенін мен өзімнің каналымда көрсеткенмін. YouTube каналға өтіп іздесеңіз болады. Ары қарай біз тилдаға өтейік. Мына жерде біз шрифттің түрін таңдайық. Мен нормал деп басқа шрифт түрін таңдайын. Осындай бізде күшті шрифт бар. Сохранить и закрыть деген батырманы басамыз да осы жерге өзіміздің жазуымызды, яғни Арман мен Айым деген жазуды қоямыз. Екінші описанияға мен той болатын күнді жазайын. 25 деп жазайын. 25, 12, 2025 және шрифттің түріне осы шрифтті таңдайын, үстін басайын. Бізде шрифт өте кішкентай болып қалды. Оның размерін мына жердегі размер арқылы дұрыстап алсам болады. Размерін 38 қылайын. Керекті өлшемді алып болғаннан кейін ары қарай шақыруды жалғастырамыз. Добавить блок деген батырманы басамыз да осы жерге тексттер жазатын боламыз. Текстовый блок деген батырманы басамыз. Мінекей 4-ші тұр. Осы батырманы басқаннан кейін бізде неше түрлі текстің түрлері шығады. Мен мына 3-шісін таңдайын, TX05 деген. Осыны басамын да, мына жердегі контент деген бөлімге өтіп, мына жердегі тексттерді өшіріп, өзім алдын ала дайындап қойған тексттерімді осы жерге жүктейтін боламын. Мына тексттерді сіздер осы каналдан алсаңыздар болады. Бағана айтқандай видео астында сілтеме қалдырылатын болады. Құрметті ағайын туысқандар деген секілді осы текстті аламыз да мына жерге жүктейміз. Астына түсеміз. Тағы да бұл жерге біз сіздерді балаларымыз Арман мен Айымның үйлену тойына арналған ақ дастарханына шақырамыз деп осылай текстті қалдыратын боламыз. Бұл жердегі бірінші Арман мен Айымды алып мен шрифтін өзімнің арнайы дайындап қойған шрифттермен сразу өзгертіп тастайын, әдемірек болу үшін. Бұл жерге мен нормалды басып шрифтін бөлек үлкейтіп алдым. Бәрін таңдап болғаннан кейін сохранить и закрыть деген батырманы басамыз. Ең бірінші бұларды ортаға қою қажет. Мына жерде текст бұл центр деген батырма болады. Осы батырманы басамыз да центрге қойып аламыз. Сохранить деген закрыть батырманы басамыз. Көріп тұрсаңыздар, бізде текстіміз өте әдемі шықты. Мына үстіңдегі артық аландарды, астындағы артық аландарды кетіру үшін біз мына жердегі сызықты басып тұрамыз да төбеге көтереміз. Дәл осылай астында көтеретін боламыз. Сайтымызды одан әрлеу үшін осы жердегі плюсті қайта басамыз да изображение деген бөлімге өтіп, бірінші тұрғанын таңдаймыз. Бұл жерге біз осындай әрлеу элементтерін қосамыз. Мен бұны алдын ала жүктеп қойған. Telegram каналда болады. Осыны аламыз да жүктеміз. Жүктеп болғаннан кейін мына жердің үстін басып, оны салатын боламыз. Открытіп салайық. Артық фондарды біз алып тастаймыз. Осылай төбеге көтеріп тұрып, осылай алып тастаймыз. Дәл осының көшірмесін алып,
біз мынаны алып тұрып мына жерге қойсақ болады. Мына жердегі бізде батырма бар. Сол жақ, оң жаққа қарай өтетін болсаңыздар, астыға стрелка тұр, сол стрелканы бассақ, осылай астыға түседі. Немесе бұл фотоның өзгертсек болады. Мен оның орнына мына екі құсты қояйын, жүзік ұстап тұрған қос бақыт ретінде. Оны аламда осы жерге жүктеймін. Мінекей бізде жүктелді, шақыруымыз одан әрі әрлене түсті. Енді астына түсемізде қайтан текст деген батырманы басамыз, үшіншісін таңдаймыз, осы жерге мына тексті жазатын боламыз. Яғни той иелері және той күнін құрметпен деген осы тексті көшіріп алдық. Телдаға кірді, контент деген бөлімге өтіп, мына жерге жүктейміз. Бұл тексттерді сразу ортаға қойып алайық, постцентрге қойып, шрифт түрлерін өзгертейік. Осылай жазуды жазып алдық. Арты қалғандарды кетіріп тастаймыз. Осылай плюсті басамыз да изображениеге өтіп, біздің алдын ала дайындап қойған календарымызды қоятын боламыз. Мінекей, осындай календарды алу үшін сіз осы Telegram каналға өтіп, мына жердегі календарларды пайдалана аласыздар. Сохранить еттім. Одан кейін тилдаға өтіп, осы жерге жүктемін. Желтоқсан 2025 сағат осындай-осындайда деп бізге көрсетіліп тұр. Төбеге көтердім, осылай көтердім. Так, бізде мына жердегі ақпараттар қажет емес секілді, контент деген бөлімге өтіп, осы жерде ақпаратты алып тастап, мына той иелерінің размерін үлкейтейін. Және Жансая мен Жасұлан дегенді өзімнің арнайы шрифттарымен әрлейін. Жасұлан мен Жансая деп осылай шықты. Құрметпен Жансая мен Жасұлан. Так, мына шрифт менде сәл үлкен секілді. Мына размерін аламыз да 26-ға қоямыз. Сонда бізде осындай әдемі түр шықты. Ары қарай плюсті басамыз. Бұл жерге тағы тексті қою қажет. Ол текстке мына дайындап қойғанымыз жазамыз. Мекенжайды, яғни мекенжай Алматы қаласы. Так, және тугис картаны қосу үшін осы тексті қосып қояйық. Тугис картаны қолдансаңыздар болады деп, астына қазір тугис картаны қосамыз. Центрге қояйық бұларды. 18-де күшті. Арталандар алып болғаннан кейін плюстің үстін басамыз. Осы жерге асты қарай түсетін болсақ, бізде соцсети деген батырма шығады. Мінекей, соцсети деген батырманы басып, бірінші тұрған таңдасаңыздар болады, немесе кез келген осы жерде ұнап тұрғандарын таңдасаңыздар болады. Мен біріншісін таңдайым. Контент деген бөлімге өтейін. Бізде мына Фейсбукта, Твиттерде қажет емес, Давайтфук деген басамыз да, осы жерде веб-сайт деген батырманы таңдайтын боламыз. Бұл жерде негізі WhatsApp'ты, Telegram'ды, тағы да басқа мессенджерларды қосуға болады. Именно бізде тугистің фотосы жоқ, сол себепті веб-сайт деген таңдадық. Ссылка деген жерге көтеміз. Тугистан өзімізге қажетті адресті тауып аламыз. Мен кез келген бір адресті алайын. Мысалға, осы жердегі бір зданияны. Есе, так. Емле фарк табайын. Осы жерде отправить деген батырма шығады. Сол батырманы бассақ, скопировать деген батырма арқылы осы жердің адресін жүктеп аламыз. Одан кейін тилдаға өтеміз. Ссылка деген жерге осыны жүктейміз. Названияға біз тугис деп жазайық. Тугис мап деп. Сохранить и закрыть бізде дайын болды. Адамдар осы батырманы үстін басатын болса, автоматты түрде тугисқа өтетін болады. Аппликация деген батырма болады. Осы батырманы бассақ, біздің сайтымыз адамдарға көрсетілімге шығады. Көрсетілімге шықпастан бұрын біз настройка жасап алайық. Заголовок деген жерге екі жұптың есін жазамыз. Арман мен Айым үйлену тойға шақыру. Айымның үйлену тойына шақыру. Бұл жерге 25-і 12-сі 2025 жыл деп жазамыз. Сағат 18:00-де және Арман мен Айымның есімін былай жазсақ болады. Arman.ayым немесе осылай сызық арқылы қойдық. Және сохранить және изменить деген батырманы басып, енді бұны
көрсетілімге жіберетін боламыз. Бізде көрсетілімде осылай шықты. Мінекей осылай шақыруымыз дайын болды. Сіздер де осы шақыруды менің видеомды қайталау арқылы жасай аласыздар. Ал осындай видеоларды, шақыруларды жасағыларыңыз келетін болса, менің курсыма кірсеңіздер болады.